Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері тұрғындарға шыршаны дұрыс безендіру жолдарын түсіндіріп жатса. Тәртіп сақшылары сертификатталмаған жаңа жылдық от шашуларды тәркілеуге кірісті. Полицейлер өңірде пиротехника атты арнайы операция өткізіп, шара барысында күнделікті рейд ұйымдастыруда. Жаңа жыл мерекесі жақындағанда тәртіп сақшылардың жұмысы арта түседі. Олар күн сайын пиротехникалар сатылатын нүктелерде рейд шараларын өткізеді. Бұндай орындар негізінен базар мен супермаркеттердің маңында орналасқан. Тәжірибе көрсеткенде отшашу мен петардаларды сатуға көптеген саудагерлердің сертификаты жоқ. Ал бұндай заттарды әсіресе жасөспірімдер мен мас адамдар қауіпсіздік шарасын сақтамай пайдаланса, арты соқпақты болуы мүмкін. На территории города қала аумағында пиротехникалық өнімдерді заңсыз саудалауды анықтау мен алдын алу мақсатында рейд өткізілді. Бұл шара қала прокуратурасы, төтенше жағдайлар департаментімен бірлесіп ұйымдастырылуда. Біздің басты мақсатымыз пиротехникалық заттардан келетін жарақаттарды болдырмау. Алтын Арман базарында полицейлер заңсыз саудаланып жатқан 100-ге жуық петарданы тәркілеген. Тәртіп сақшылары бұндай заттарды тек тауарға арнайы сертификаты бар сауда нүктелерінен алуға жетекен қатаң түрде ескертеді. Бізде қала көшелерінде тұрғындар көптеп жүреді. Оның үстіне жанар жағармай құю бекеттері бар. Сол себепті лицензиясы жоқ от шашу, петарда сынды тауарларды сатып алмауға кеңес беремін. Өйткені кішкентай балалар бұны түсіне бермейді. Кез келген жерде жағып, қолында ұзақ ұстап қалып, саусағынан айырылып қалу қаупі бар. Тәртіп сақшылары жүргізіп жатқан пиротехникатты шара қаңтардың 5-іне дейін жалғасады. Риат Шони, облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.